Қазіргі заманның ұстазы тек білім беруші ғана емес, сонымен қатар оқушының шығармашылығын оятып, заманауи технологияларды меңгертіп, ғылымға қызығушылығын арттыра алатын жаңашыл тұлға болуы тиіс. Осындай талаптарға толықтай жауап беретін ұстаздардың бірі Арқалық қаласындағы Абай Құнанбайұлы атындағы нөмірі 6-шы мектеп гимназиясының физика пәні мұғалімі Ерболат Жабаға. Ерболат жаңа заманның жаңашыл педагогы. Ол өзінің физика пәні бойынша терең білімін заманауи технологиялармен ұштастыра отырып, оқушыларға сапалы білім мен тәрбиені қатар беріп келеді. Жаста болса, білім беру саласында өзіндік қолтаңбасын қалыптастырып үлгерген ұстаз. Мен Ерболат Ғабитұлы, Абай Құнанбаев атындағы мектеп гимназиясының физика пәнінің мұғалімі болып қызмет атқарудамын. Яғни осы білім ордасында 2020 жылдан бері қызмет атқарудамын. Жалпы білімім жоғары. Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық педагогикалық институтының физика бакалавр дәрежесін аяқтағам. Одан кейін 2018-2020 жылдары Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің физика магистр бөлімін тамамдап, 2020 жылы жаратылыстану ғылымдарының магистр дәрежесінде білім алған болатын тұғым. Қазіргі таңда осы мектепте қызмет атқарып жатқаныма 6-шы оқу жылы. Осы оқу жылдар арасында өзімнің білген білімімді оқушылармен бөлісіп, балалардың, оқушыларымның физикаға деген қызығушылығын арттыру үстіндемін. Сабақ барысында қандай технологияларды қолданасыз? Сабақ барысында көптеген жаңашыл әдістерді, технологияларды пайдалануға тырысамыз. Яғни ол қазіргі таңда жасанды интеллектте негізделген элементтерді сабаққа кіріктіру және сол арқылы оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттыру қазіргі таңда баса назар аударылуда. Жалпы физика пәні бойынша оқушылардың жеткен жетістіктері қандай? Қазіргі таңда оқушыларымыздың жетістігі өте жоғары. Біз атап өтетін болатын болсақ, қалалық деңгейде бірнеше жетістіктеріміз бар, көптеген, және облыстық және бізде республика деңгейінде де оқушыларымыздың ғылыми жоба бойынша, физика пәні бойынша қорғалған жобалар бар, және олар жақсы жүлделі орындарға иеленуде. Облыстық деңгейде де бірнеше ғылыми жобаларымыз бар. Ғылыми жобалармен қатар физика пәні бойынша олимпиадада жүлделі орындарды иеленіп жүр оқушыларым. Жалпы мынау Абай Құнанбаев атындағы орта мектептің физика пәнінен сабақ беруге жалпы кабинеттердің қауқары қандай? Қазіргі таңда бізде физика кабинеті толыққанды жабдықталған. Бұл жерде мүмкіндік өте көп балаларға қазіргі таңда білім алуға. Қазіргі жаңашыл бізде айтып жатамыз, 21 ғасыр талабына сай оқу кабинеті жабдықталған. Ол теориялық біліммен қатар зертхана, лабораториялық жұмыстарды ұйымдастыруға арналған кең ауқымды мүмкіндік бар. Қазір сіз физика пәніне мұғалім жалғыз өзіңіз бе әлде? Әріптестеріңіз? Қанша мұғалім жұмыс істейсіздер? 3 мұғалім жұмыс істейсіздер. Барлығыңыз бірігіп атқарасыздар ма жұмыстарда? Әркім өзінің жаңағы планымен, жоспарымен жүреді. Жеке-жеке жүреді. Енді жалпы өзіңізге ұнайтын бір жобаны айтып жүрсеңіз, осы физика саласында балалармен бірге зерттеп жүрген жобаңыз. Жалпы бұл ғылыми жоба біздің оқушымның жұмысы. Қазіргі таңда оқушым облыстық кезеңге жолдама алып, осы жақын арада облыстық кезеңде осы жобасын қорғайды. Яғни бұл жердегі басты мүмкіндік энергия көзін алу. Яғни ол қазіргі таңда энергия көзі жеткіліксіз екен бәрімізге мәлім. Сол себептен күн энергиясынан кәдімгі күнделікті тұрмыста қолданылатын қайта зарядталатын батареяларды зарядтап, яғни оны қайтадан күнделікті қолданысқа, тұрмысқа келтіру бұл басты мақсат болып табылады. Жоба қазіргі таңда толыққанды дайын және ол қорғалуды күтілуде. Оқушыңыз аты жөні? Оқушымның есімі Рамазан Әділхан Мейрамханұлы. Бұған дейін де бірнеше ғылыми жобалармен айналысқан. Бұл екінші ғылыми жобасы. Физика күрделі әрі қызықты пән. Бұл пәнді оқушыларға қызықтырып үйрету әр ұстаздың шеберлігіне байланысты. Ерболат осы бағытта үнемі ізденіс үстінде. Ол дәстүрлі оқыту әдістерімен ғана шектеліп қалмай, заманауи цифрлық ресурстарды, интерактивті платформаларды, виртуалды зертханалар мен симуляцияларды белсенді қолданады. Сабақтарында интерактивті тақта, онлайн тесттер, физикалық тәжірибелерді 3D форматында көрсету, робототехника элементтері, Arduino микроконтроллерлерін қолдану сияқты жаңашыл әдістерді қолдану арқылы
оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттыра түсті. Ерболаттың басты мақсаты тек теориялық білім беріп қана қоймай, оны өмірмен байланыстыра отырып, практикалық қолдану дағдысын қалыптастыру. Сәлеметсіздер ме? Жабағы Ерболат Ғабитұлы 2020 жылдан бастап физика пән мұғалімі ретінде жұмыс атқаруда. Ерболат үнемі ізденісте жүрген мұғалім және де өз іс маман болып табылады. Ерболаттың әрбір физика пәні бойынша күрделі тақырыптарда өмірмен байланыстырып, жаңа технологияларды қолданады. Сонымен қатар қазіргі таңда жасанды интеллекттердің түрлі платформаларды қолданады. Олардың жаңағы оқушылардың қызығушылығын оятады осы түрлі платформаларды қолдану барысында. Сонымен қатар Ерболаттың оқушыларды, яғни түрлі олимпиадаларда және де ғылыми жұмыстарда орын алуда биік белестерден көрініп жатыр. Жалпы Ерболат Ғабитұлы ұжым арасында өте сыпайы, әрдайым көмек көрсетеді. Осындай өз ісінің шебері, білімді, парасатты ұстаз болғанымызға және әріптес болғанымызға өте қуаныштымын. Алдағы уақытта шығармашылық табыс тілейміз сіздерге. Мұғалімдер, әріптестер, оқушыларыңыз биіктерден көріне берсін. Бүгінгі білім жүйесінде оқушыны тек дайын ақпаратты жаттауға емес, өз бетінше ой қорыта алуға, зерттеуге, тәжірибе жасап, өз идеясын ұсынуға баулу маңызды. Ерболат осы қағиданы басшылыққа ала отырып, шәкірттерінің бойындағы жасампаздық пен зерттеушілік қабілетті дамытуда. Оның оқушылары жыл сайын қалалық, облыстық және республикалық деңгейдегі пәндік олимпиадаларға, ғылыми жобалар байқауларына қатысып, жүлделі орындарға ие болып келеді. Олар ұсынылған жобаларында физикалық құбылыстарды түсіндіруге, тұрмыстық техникаларды жетілдіруге, экологиялық мәселелерді шешуге арналған тың идеялар ұсынып жүр. Бұл жетістіктер Ерболаттың оқушылармен жүргізген тынымсыз еңбегі мен жүйелі жұмысының жемісі. Ол оқушылардың қабілетін танып, дұрыс бағыт-бағдар бере білетін ұстаз. Абай атамыздың мына бір сөзімен бастағым келіп отыр. Ұстазға кеткен жалықпас, үйретуге балаға деп. Қазіргі таңда Абай Құнанбаев атындағы мектеп гимназиясының физик маманы Жабағы Ерболат Ғабитұлы өз ісіне адал, білімді, білікті физик маманы. Ол күрделі ғылыми ұғымдарды қарапайым тілмен түсіндіре алатын, әрқашан ізденіс үстінде жүретін, шәкірттеріне жылы ұялататын ұстаздардың бірі. Ерболаттың тағы да бір алып қосарым, қазіргі таңда жаңа технологияға байланысты өткізіліп жатырған сабақтардың ішіндегі ерекше сабақ өткізетін осы физик маман Ерболат Ғабитұлы. Сонымен қатар қазіргі таңда Абай Құнанбаев атындағы мектеп гимназиясының ақпараттық технологиясы жөніндегі орынбасары болып тағайындалып, 2 жылдан астам уақыт болды жұмыс жасап жатқанына. Осы әріптестерінің арасында сыйлы, шәкірттеріне үлгі боларлық ұстаз. Ерболаттың кәсіби біліммен қатар адамгершілігі де жоғары, әр істі жауапкершілікпен орындайтын ұстаз деп айтсам болады. Ерболат Ғабитұлына келе жатқан мерекесі, яғни ұстаздар мерекесімен құттықтаймын, және сонымен қатар біздің Абай Құнанбаев атындағы мектеп гимназиясының ұстаздарын мерекемен құттықтаймын. Қашанда еңбектеріне табыс, шығармашылық табыс тілеймін, және отбасыларына бақыт, дендеріне саулық тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын, ұстаздар. Абай Құнанбайұлы атындағы нөмір 6 мектеп гимназиясы қаламыздағы алдыңғы қатарлы білім ордаларының бірі. Ерболат осы ұжымда 5 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Қызмет еткен аз уақыт ішінде әріптестері мен мектеп әкімшілігінің зор сеніміне ие болды. Оның кәсіби біліктілігі, жұмысқа деген жауапкершілігі, ізденімпаздығы мен сабырлылығы әріптестер арасында ерекше құрметке ие. Ол мектепішілік және қалалық іс-шараларға белсенді атсалысады. Оқушылардың ғылыми әлеуетін көтеру мақсатында түрлі үйірмелер мен элективті курстар ұйымдастырып келеді. Қабылда бол енді шәкіртіңнен,
Ерболаттың ұйымдастырушылық қабілеті мен технологиялық сауаттылығы мектептегі көптеген жаңа бастамаларға жол ашты. Ерболат Жабағы еліміздің білім саласында еңбек етіп жүрген жас әрі талапты маман. Оның білімге деген құштарлығы, шәкірттерге деген жанашырлығы мен ұстаздық ұстанымы жас буынды тәрбиелеуде аса маңызды рөл атқаруда. Білім мен ғылымды ұштастыра отырып, шәкірттерінің бойына сенімділік пен шығармашылық күш сыйлап жүрген Ерболат келешегі зор педагог. Ұстаздың басты мұраты шәкіртінің жетістігі. Бұл жолда Ерболаттың еңбегі орасан зор.